Ақшқыр мектеп лицейі жұлдыздары жарқырайды атты үздіктер шеруі өтті. Мұнда жылдың үздік оқушылары мен мұғалімдері марапатталды. Білім жолында жетістікке жеткендер туралы келесі бейне материалда. Биылғы оқу жылында Ақшқыр мектеп лицейінің 33 оқушысы аудандық олимпиадаға қатысып, 29-ы үздіктер қатарынан көрінді. Нәтижесінде 19-ы облыстық білім додасына жолдама алған. Осыған орай, білім ордасында республикалық халықаралық олимпиадаларда топ жарған бір топ оқушы марапатталды. Солардың бірі 11-ші сынып оқушысы Мерей Тұрарбек. Ол жыл оқушысы 2023 аталымы бойынша жеңімпаз атанды. Биыл олимпиада шыңын бағындырып, республикалық деңгейде пәндік олимпиададан бірінші орын иелендім. Жалпы осы пәндерден 8-ші сыныптан бері әртүрлі сайыстарға қатысып келемін. Осы жолда маған көмек беріп, қолдау көрсетіп, білім берген ұстаздарым Байекева Рыскүл, Қартбаева Гүлзира, Валентина Жұмабайқызына алғысым ерекше. Жыл оқушысы 2023 номинациясын иелендім. Осы жетістігіме 100 000 теңгелік сертификат берілді. Ақшқыр мектеп лицейінде 2014-2023 оқу жылы аралығында 29 алтын белгі, 14 үздік аттестат егер шыққан. Биылғы оқу жылында барлығы 1600-дей оқушы білім алып, 70-і жас түлек атанды. Олардың арасында 2 алтын белгіге, 3 үздік аттестатқа үміткер бар. Бұл жылдағы дәстүр бойынша мектебімізде тойланады. Және осы балалар жылына қоса биылғы мектебімізді бітіретін 70 түлегіміз мектеппенен қоштасады. Сол 70 түлегімізге сәт сапар тілейміз. Білім гранттарының егерлері болып, өмірден өз орындарын тап, адам болуға, адал болуға және аман болуға тілегімді білдіремін. Сонымен шарада облыстық республикалық халықаралық олимпиада, ғылыми жоба, шығармашылық, спорттық сайыстарда жеңімпаз және жүлдегер атанған оқушылар мен жетекшілері марапатқа ие болды. Гүлайна Мерген, Нұрсұлтан Нұржанов, Дидар.